жетпеген. 30 салмақта үздіктердің қатарында, бірақ тағы да клинч соққысы өтпей қалған еді. Мұхаммед Сабырдың қарсыласты құшақтап алды. Талғат Сырымбетов те бойы аласалау болғандықтан алға, алға, тек қана алға ұмтылып мінезді боксшы екенін айттық, бірақ осы мінезі кей кезде кері әсерін тигізіп қалады. Алға ұмтыламын дейді де шашыраңқы жұмыс істейді, кейбір соққылары тимейде қалады, қорғанысы сыр беріп жатады, сөйтіп соққы өткізеді. Қазір мысал қабағы жарылды Талғат Сырымбетовтың. Демал дейді. Тоқтатамыз дейді. Тоқтатамыз дейді. Дәрігерді де көрдіңіздер. Я, қатты денсаулықпен де ойнай берудің бұл жерде қажеті жоқ. Міне, Талғат Сырымбетов қабағы жарылғанын көрдіңіздер. Мұхаммед Сабыр келіп құшақтап рахметін, алғысын айтып жатыр. Әрине, бұл боксшыларды тек қана өздері де айтады, шаршалаңда ғана қарсылас, ал шаршалаңнан тыс оқу-жаттығу жиындарында бір айлап бірге жұмыс істейді, бірге дайындалады. Бұл жол енді Талғат Сырымбетовтың жолы болмады, өкінішке қарай жарақат. Қазір төрешілер осыған дейінгі нәтижені есептейді де жеңімпазды анықтайды. Бірінші жекпе-жегі 63,5 келі салмақта Талғат Сырымбетов 60 келі салмақта ел чемпионы болған Ерасыл Таңқайды жеңген. Қазақстан чемпионатының финалында 63,5 келі, бұл олимпиаданың салмағы болғаннан кейін қазір барлығы да үмітті ғой, осы олимпиадаға қатысып қалайық деп. Сол үшін де Талғат салмақ жарақат алуына байланысты жеңіс қызыл бұрыштағы боксшыға беріледі. Мұхаммед Сабыр Базарбайұлы бұл жекпе-жекте жеңіске жетті. Елорда Кап турнирінің келесі кезеңіне осылайша